Хабарымызды жалғастырамыз. Елдің тыныштығы мен бірлігі қашанда маңызды. Сондықтан ұлтаралық, дінаралық қарым-қатынасты сақтау тыныштық пен бейбіт өмірге кепіл береді. Осы ретте өңірлік этномәдени бірлестік өкілдерінің қатысуымен республикалық семинар өтті. Өңірдің этномәдени бірлестіктерімен өзара іс-қимылды ұйымдастыру мәселелері жөнінде достық үйінде республикалық семинар ұйымдастырылды. Оған еліміздің әр облысынан этномәдени бірлестік өкілдері, қоғамдық келісім басшылары, ассамблея құрылымдары келді. Семинар барысында алдымен ақпарат және қоғамдық даму басқармасы аясында жұмыс жасайтын қоғамдық келісім мекемесінің жұмысы таныстырылды. Өңірдегі 16 жыл тарихы бар достық үйі ұлтаралық келісім мен тұрақтылықты нығайту ана тілін салт-дәстүрді әр этнос мәдениетін жаңғырту мақсатында мағыналы жұмыс атқарылды. Осы орайда Павлодар облысы Қазақстан халқы ассамблеясы құрылымдары этномәдени бірлестіктермен шығармашылық ұжымда этносаралық келісім идеяларын жүзеге асыруда айтарлықтай іс тындырады. Қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекеме қызметін қайта форматтау жаңа тәсілдеріне байланысты барлық ауқымды іс шаралар кешенді және ұзақ мерзімді форматқа айналған өскелең ұрпаққа өнегелі тәрбие дін тұрақ достық трамвай әнімді саған арнаймын қазақстан Шараның негізгі мақсаты этномәдени бірлестіктері мен Қазақстан халқы ассамблеясының құрылымдарымен өзара іс-қимыл мәселелері бойынша тәжірибе алмасу, күн тәртібінде тұрған өзекті сұрақтарды ортаға шығарып пікір бөлісу. Осы ретте Павлодар облысында аналар кеңесі өте белсенді жұмыс жасап жатқаны айтылды. Кеңес өңірдегі мектептермен, ұйымдармен, балалар үйімен, әскери бөлімдермен тығыз байланыста. Кейбір жерлерге барып жүргенде айтады, бізде қоғамдық келісім бір бөлек, ассамблея бір бөлек, жастар бір бөлек, бізде ондай жоқ. Енді бірлікте достық үйі дегеннен кейін достық үйінің шаңырағының астында барлығымыз бірге болуымыз керек. Бір бірліктің арқасында біздің тірлігіміз болады. Енді біздің жаңағы айтып кетіп жатқан ең үлкен қазіргі мақсатымыз біздің мемлекеттік тілді жүзеге асыру. Әрине, ана болғаннан кейін, аналар кеңесі болғаннан кейін біздің барлық мақсатымыз осы ана тіліміз, мемлекеттік тілімізді жүзеге асыру. Ол үшін біз не істеп жатырмыз? Жаңа кішкене көрініс көрсетіп кетті. Бізде отбасы тәрбие іргетасы деген фестиваль өткіздік. 45 мектеп, ойлаңыздаршы, 45 мектеп әрбір салт дәстүрді қазақ тілінде өткізді. Орыс мектептері болсын, аралас мектептер болсын, біз 45 мектеппен және бір колледж сервис секретарымен соныменен не жасадық, меморандум жасадық. Солар келіп енді өздерінің өнерлерін көрсетіп жатыр. Мен әрқашан айтамын, бірлік идеясын алға тартып отырған адамдармыз. Біз этносаралық бірлікті дамыту үшін жұмыс жасап жатырмыз. Ал достық үйі ресурстық база, бұл әдістемелік база. Бірінші кезекте біздің бас әлеуметтік демеушіміз, екінші өзара бірлесіп жұмыс жасау. Біз ассамблея жастары қоғамдық келісім мекемесімен 200-ден астам шара өткіздік. Бұл форумдар, дөңгелек үстелдер. Семинар пленарлық жиыннан кейін экскурсиямен жалғасты. Қонақтар Алтын Сақа шығармашылық орталығына, сервис және тамақтану колледжіне барып, трамвайдың жұмысымен танысты. Самал Қалиқызы, Дәурен Сыздықов, Ертіс Ақпарат.